Ауылдағы Ләңгі көке, осы сізді бар неғып ләңгі дейді? Ләңгі деп айтыңдар дедім ғой бәріне. Жайша ма? Бәрі әңгі дейтін еді ғой мен. Қазіргі жастардың ұйқысы бір тегі ауыр ғой. Будильник дейді, будильникке де тұрмайды. Біздің кезімізде қораздың дауысына атып тұрып кете беретін ек қой. Қалай сонда ол? Осындай жерге қоразды қойып қоямыз да былай. Бір-бір қораздан ұстап алып жататынбыз. Мынау вакцинаның пайдасы өте мықты екен ғой, өте мықты екен. Кеше ана шофекеңнің алабайын өлтіріп талап тастадым ғой. Тісің мықты өтеді екен да о да. Итпен төбелесіп жүрсіз ба сонда? Или вакцина салдырмай ақ қою керек пе да? Қазіргі жастарың бір махаббат дейді, жаңа романтика, тізерлеп гүл береді. Негізінде тізерлеп баяғыда ханның алдына келіп отыратын болған. Соның өзінде дата айтатын болған. Сіз қалай сөз салдыңыз жеңшеме? Мен вертолетпен келдім. Гүлдер болды, шар, анау мынау. Білмей қалдым. Шынымен жігіттер білмей қалдым. Ем қайталамай шын. Что там, ауыз ашатын уақыт кіріп қалды ма? Кірді, брат. Ауыз ашып алайық та онда. Ашып алайық та давай. Ойбай. Жан кіріп қалды ғой, а? Кәдімгідей тері шығып. Ниет қабыл болсын, жігіттер. Қабыл болсын, қабыл болсын, жігіттер. Че там, жеке? Бүгін кальян ба или контр ма? Порожняк болса бірден айтыңдар, мен қызыммен жолығуға барам болмаса. Че там, кім темекі шегеді мына жерде? Бір темекі шегіп болмадық па? Жігіттер, еркекші, білмей қалдым. Қалай, інім, жағдай қалай? Сен ба жуатын? Я мен жуамын аға. Вперед, давай. Мен. Жу деймін мынаны, жуып таста. Дұрыстап жу, ей, ей, мына, мына, мына. Сен дұрыстап жу, інім. Жуамын аға. Сосын бағана айтқан ана алдын жуып қой. Болды, болды, жуамын. Мынау сосын машинаның артында палас бар, соны да жуа сал. Шаршадық інім өзіміз. Әбіржіп. Шығарсаңыз, бізде төбеде бильярд бар ғой, бильярд. Бильярд? Бильярд бар ғой бізде. Оған зыңғып жуып қоямын оны. Айтпайсың ба? Яқ деп қоясың. Әне. Көке, негізі бильярд қанша минут ойнайсыз өзіңіз? Біздікі 3 минут қой. 3,5 минут қой. 3 минут несі? Әйелім айтады да маған, сен 3,5 минутқа шыдайсың дейді да. Ол басқа нәрсе ме? Анау машина болып қалды ма, інім? Жуып қойдым аға, зор қылып. Ә, болды, рахмет. Давай. Айтпақшы көке, анау сіздің атыңыздан келгендерге бізде скидка болады. Скидка? Иә. Ha, болды ғой, келеді ғой біздікілер. Золотойлар деп қоясың. Давай. Иә, жан, үйде бесеуміз ғой. 20 мың теңгенің басына су құйып жүргенсің ғой. Ема, кете берді. Қызыма сіз деп сөйлейсің деп үйретіп қойғансың. Бірінші баламыздың аты Айбол болады ғой, жан. Кеше қызыммен бірінші рет жолықтым ғой. Кәдімгі жолыққаннан бастап кәдімгі қолынан ұстап алғанмын ғой. Сөйтіп қол ұстасып жүре бергенбіз. Қайтқанша қол ұстасып жүре бергенбіз ғой. Сөйтіп шығарып салғаннан кейін кәдімгі алақаныма қарасам, керіліп кеткен ғой алақан. Жә, родной, прикинь, бүгін қызыммен бір сағат тоқтамай сүйіскенсің ғой, ема. Брат, кешегі қыз бар ғой, кәдімгі қолынан ұстаймын, үндемейді ғой. Құшақтаймын, үндемейді. Бетінен сүйемін, иіскеймін, үндемейді ғой. Нағып үндемейді ол, е? Тіреліп қалған ғой, брат.